Біз Қазақмыс порталындағы бөлімшелердің ішінде жанды сұрақ айдарының рейтингі күн санап артып келеді. Қазақмыс компаниясы қызметкерлерінің бірі әріптестерінің сұрақтары мен жұмыс берушінің жауаптарымен танысып жатса, енді біреулер компания мамандарымен кері байланыс мүмкіндіктерін молынан пайдаланып жатады. Жеке мәселелерге қатысты сауалдардың жауабын тіркелген қызметкерлердің поштасына жөнелтіледі. Ал қоғамдық маңызы бар мәселені ресурс әкімшілігі порталға орналастырады. Оның жауабын да әрине сол жерден табуға болады. Осындай көкейкесті мәселелер жайында бірер мысал келтірсек. Менің жолдасым Қазақмыста жұмыс істейді. Көз тірісінде оған кәсіби сырқатынан келтірілген залал үшін өтемақы төленетін. Жесір ретінде менің қандай құқықтарым бар? Компания заңгерлер жауап береді. Азамат қайтыс болғаннан кейін денсаулыққа кері әсер үшін төленетін өтемақы тоқтатылады. Қазақстан Республикасының заңдарында қаралған жағдайларды қоспағанда. Мәселен, егер азаматтың өліміне өндірістік жарақат немесе кәсіби сырқаттың әсер еткені анықталған жағдайда, Азаматтық кодекстің 940 бабы бойынша оның зайыбы белгілі бір жағдайда өтемақы өндіріп алуға құқылы. Мәселен, жұмыс істеуге жарамсыз болса, немесе қайтыс болған ері асырап келген болса, оған өтемақы төленеді. Бұл сауалға берілген жауаптың толық нұсқасы мен заңгерлерге қойылған сұрақтар бөлімі арқылы танысуға болады. Қиын жағдайларда қызметкерлер компаниядан көмек сұрауына бола ма? Қазақмыс корпорациясының ұжымдық келісім шартында қызметкерлерге бірқатар әлеуметтік жеңілдіктер мен кепілдіктер қарастырылған. Олардың бәрі келісім шарттың 10 тармағында жазып көрсетілген. Мәселен, корпорация қызметкерлер балалы болған кезде оған бір реттік жәрдемақы төленеді. Өндірістегі бақытсыз жағдай кезінде қайтыс болған қызметкерлердің жесірлері мен жұмыс бабына бірінші және екінші дәрежелі мүгедек атанған қызметкерлеріне, сондай-ақ корпорация зейнеткерлеріне қызметтік пәтерлер қайтарымсыз негізде беріледі. Жұмыс беруші тарапынан қарастырылған көмектің өзге түрлері жайында басшыларға қойылатын сұрақтар бөлімінен оқуға болады. Осы орайда айта кетейік, қазір кәсіпорында еңбек келісім шартының жаңа нұсқасы талқыланып жатыр. Бізді үнемі жеке қорғаныс құралдарын пайдалануға мәжбүрлейді. Бұл талап орындалмаған жағдайда сыйақыдан қағады. Жұмыс берушінің осы әрекеті қаншалықты заңды? Бұл сұрақтың жауабын Қазақстан Республикасының еңбек кодексінен табуға болады. Онда жұмысшы жұмыс беруші ұсынған жеке және ұжымдық қорғаныс құралдарын тиісінше пайдалануға міндетті. Жұмыс беруші қауіпсіздік пен еңбекті қорғау талаптарын бұзған қызметкерлерді жұмыстан шығаруға және тәртіптік жауапкершілікке тартуға құқылы деп жазылған. Өздеріңізді мазалаған сұрақтарды біз Қазақмыс порталы арқылы жолдауларыңызға болады.